Ұлағат Қызылорда көпсалалы колледжі аймақтағы өрт қауіпсіздігі және төтенше жағдайдан құтқару мамандарын даярлайтын бірден бір білім ошағы. Оқу ордасының жас құтқарушылары мамандандырылған өрт сөндіру қызметінің жаттығу базасында дайындықтарын жетілдірді. Бүгінде оқу ордасында 80-ге жуық шәкірт осы мамандықтарға машықтануда. Дуальды білім беру жүйесіне көшкен колледжде жастар теория мен тәжірибені қатар ұштастырады. Ал жас құтқарушылар сайысын ұйымдастырудағы мақсат болашақ мамандардың шеберлігін шыңдау. Шара барысында өрт сөндіру қызметінің мамандары студенттермен пікір алмасып, ақыл кеңестерін жеткізді. Жалпы бұл мамандықтар дуалдық жүйесі бойынша оқытады. Ол 40% колледждің ішінде теориялық білім алса, 60% осындай тәжірибелік білім алып, осындай бөлімшелерден сайыстарды өтіп, практика жағынан жаңағы білімін арттырады. Болашақ құтқарушы болуды қалайтын Әділхан Құлымбет 4-ші курста оқиды. Қазірден бастап өз саласына бейімделуде. Қалалық жарыстарда бағын сынап жүрген ол спорттық дайындықты жетілдіру, мамандықты меңгеруге жасалған қадам деп түсінеді. Біздерде колледжде жылына 3-4 рет жарыс болып тұрады. Біздің колледж арасында жас балалар мамандықтарды дайындау ретінде болып жатқан жағдайымыз бар. Біздерге жарыс пайдасы бар. Тек оқу жүзінде емес, тек қана бізге физический жағынан да, басқа жағынан да тәжірибе алмасуға көмектеседі. Қызылорда облысы үшінші жылдар департаменті мен көпсалалы ұлағат колледжін ұйымдастырумен осы көпсалалы колледжін оқушыларының арасында жарыс ұйымдастырылды. Жарыстың басты мақсаты бұл біздің алдағы уақыттағы балдардың патриоттық сезімін ояту. Өрт кезінде, төтенше жағдайлар кезінде қандай іс қимылдар атқаратыны, солардың тәжірибелері, өртке шығу, жаңа төтенше жағдайларға шығу кезіндегі құтқару жұмыстарын атқару көзделіп жатыр. Құтқарушылар бәсекесі 3 кезеңді қамтыды. Қатысушылар алғашқы кезеңде кедергілерден өтсе, онан соң жауынгерлік қанат жаю және эстафеталық сайыстарда сынға түсті. Асқар Тәжиев, Талғат Сыдық, Қанат Махамбет, Қызылорда телеарнасы.